Мен Айгүлді дұрыс санмағанымды енді түсіндім. Журналда жарық көрген мақала да оның рұқсатынсыз екен. Менің қарапайымдылығымды пайдаланып, сеніміме кірген шығар деп ойладым. Оны мүлдем көргімге келген жоқ. Мүлдем. Бірақ әкем туралы айтқан сөздері мені ойландырды. Жарыстарда ақшаны сен таппаушы менің, а? Сенің бәрі пайдаланып жүр. Ал сен ақымақса бәріне сеніп жүрсің. Осы әкең, сенен ақшаны көп табады ғой деймін, а? Қайда ол ақша? Алло, Аяжан. Қалайсың, жаным? Бәрі дұрыс па? Иә, менде де бәрі жақсы. Аяжан, әкем үйге барған жоқ па? Мүлде келген жоқ, ә? Жарайды. Жақсы. Кейін хабарласың. Поехали, Исмаил! Дальше, хорошо! Алихан! Алихан, чётче! Хорошо! Защита где твоя? Что ты его бьёшь, как девушку? Встречай его! Блок ставь, я тебе говорю! Как вы работаете вообще, а? Жёстче давай! Ноги твои почему не работают? Лес. Жёстче, я тебе говорю ещё раз! Лес. Чё там мен сумбедым? Айхас болатын умыттым ба не? Хайда жүршін сен, а? Бәрін қатырам. Хайдағы қатырам? Эй, ты работать будешь или нет? Сөйлесу керек. Ақша жайында сөйлесу керек. Айғалама. Сөйлесеміз. Егер мен құлауым керек болса, маған көбірек ақша төлену керек. Қанша керек? 10 мың. Он мың болмаса, мен ұрысқа шықпаймын. Солай ма? Иммиграционкадан қазір ғана звондадым. Мен соңына дейін барам, түсіндірсің ба? Мен бәрін жыртам! Бәрін жыртам! Жәрі, ашуған ба? Отыр. Он болса, жақсы, он болсын. Бірақ маған жартысын бірден бересім. Қазір ма? Дәл қазір. $10,000. Қалжын. Мә. Базар жоқ. Рахмет. Сделаешь так, как я сказал. Жарайды.
Қасым, өнді бермеш. Әкем тұтауын күрегі таппай жүрім. Қайда кен білмейін балам. Үгі келем деген, кеген де жоқ. Түпті ойласам, жүрегім ауырады. Сізді босқа ойымды бересі. Балам, оны жарысқа қатыспай қоясың, а? Ойланып көрем. Мам, сіз үйге бара беріңіз. Мен артынан келем жүреймін. Айтса да ана кассаға кіре кетші, кіріп кетсін деген сені. А, жүреді жақсы. Здрасте. Здравствуйте. Я Нурабаев Куаныш. Да, тут вопрос об оплате. Какой вопрос? Ну, вы когда будете оплачивать? В смысле? Все уже оплачено. Вы что-то путаете. Хорошо, давайте еще раз проверим. Нет, нету. Это какая-то ошибка. Вы оплачивали? Да. У вас есть квитанция? Нет. Тогда я сожалею, вам лучше пройти к врачу. Хорошо. Айгүлдің айтқан сөзі мені қатты ойландырды. Әкемнің жоғалып кеткеніне қарағанда бір жамандықтың болатынын түсіндім. Бүгінгі ауруханадағы жағдай да маған өте қатты ауыр тиді. Себебі Аяжанның ақшасын 7 күннің ішінде төлемесек, оны ауруханадан шығарып тастайтын еді. Мен не істедім? Әрине банкке бардым. Себебі банкте әкем екеміздің депозитіміз бар еді. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менде депозит бар еді, ақша алайын деп едім. Куәлігіңізді бола ма? Әрине. Аха, Қуаныш Талғатұлы, сіздің атыңызда бір депозит бар екен. Бір сенім хат беріліпті, оның аты Талғат Қасымұлы, берілген адамның аты. Иә. Өте жақсы. Депозитінің қалдығы 123 доллар 21 цент. Қанша аласыз? Кешіріңіз. Депозитінің қалдығы 123 доллар 21 цент. Мүмкін емес. Соңғы кім алғанын тексеріп беріңізші. Қазір. Кеше. Кім алды? Сенім хат тек қана бір адамға берілген. Оның аты Нурабаев Талғат Қасымұлы. Түсінікті. Рахмет. Жарайды, сау болыңыз. Сау болыңыз.
Мен саған айтпап едім. Кез келген мықты еркектің артында мықты әйел тұрады деп. Ахмет, сен ең мықты болуға лайықсың. Мені түсіндің ғой. Мен онсызда мықтымын. Маған бір нәрсені түсіндірші. Не үшін сен құлауға міндеттісің? Араласпа. Өзің айттың ғой. Айтсам не? Сен құлауға міндет емессің. Осыдан жеңсең, ең мықты атанасың. Одан кейін әлгі Ілиястың саған түкке де керегі болмай қалады. Онсыз да бәрі артыңнан жүгіретін болады. Ал егер жеңілсең, сен ешкімге де керек болмай қаласың. Қоқыс сияқты лақтырады да тастайды. Мен оған жігітше сөзімді бергем. Не сонда? Қатын сияқты құлау үшін жігітше сөз бердің бе? Мүмкін саған осындай атқорада да өмір сүрген ұнайтын шығар. Бірақ мен ондайға келіскен жоқ. Аузыңды жап! Кім ол Ілияс деген? Түкке тұрмайтын бишара біреу. Ал сен одан мың есе артықсың. Ол бастық. Наполеон солдаттан императорға айналды. Қашанғы солдат бола бересің. Бұйрықты орындама. Тоқта. Бар. Шеф. Бар. Ал сәлем. Не керек? Сөйлесу керек. Әкен қайда? Білмеймін, жоғалып кетті. Табылар? Менің уақытым жоқ. Әйелім ауруханада жатыр. Содан? Маған ақша керек. Сен тура әкең сияқты екенсің ғой. Тұқымдарыңның әдеті ғой деймін ақша сұрау беру, а? Менің басқа сұрайтын ешкім жоқ. Мен бермеймін. Онда мен ұрысқа шықпаймын. Мен саған қаруды не себепті ұнататынымды айтып едім ғой. Бұл өзіне тиесіліні міндетті түрде атқарады. Ал адамдар ылғи іркіліп қала береді. Міне, сенің әкең жоғалып кетті. Ал сен келіп шантаждап отырсың. Сонда кімді? Мені! Әкеңе ылғи ақша тауып беріп отырған адамды. Айттым ғой, мен әкемнің қайда екенін білмеймін деп. Бір білерім, маған ақша керек. Мен ақшаңызды міндетті түрде қайтарамын. Керек десеңіз, қағаздарға қол қоюға дайынмын. Оң қолыңмен бе? Сол қолыңмен бе? Сіз не демекшісіз? Сават сенің қолың туралы маған айтып берді. Талғат бәрін жасырғысы келсе де. Міне, мұнда мақаланың бәрі. Содан пайда бол. Түсіндің бе? Маған бәрібір. Маған бәрібір емес. Мен әкеңе ақша табудың көзін тауып берсем, ол мені алдап жүрген. Ол маған қанша қарыз білемісің? Қанша? 200.
Мен қайтарып берем. Керек. Мен саған берейін. Бірақ ұрыс міндетті түрде болады. Сен бәріңді көрсететін боласың. Тігілген ақша өте көп. Ұқтың ба? Қашан? Қай жерден алып кете аламын ақшаны? Қазір. Кіріп кетші. Мынау сен туралы айтты. Мынау сен туралы айтып берген. Екеу бір-бірін танисыңдар ғой, а? Сават. Маған 15 мың бер. Содан кейін осында қайтып кел. Бос. Сәлеметсіз бе? Мен Нұрабаеваның ақшасын әкелдім. Бір минут. Я, әкеліңіз. Доллар мен төлемді қабылдамаймыз. Бауырым, қиындатпай қойш. Ереже сонды. Бауырым, мен қазымда жер түгіл талқандап кетем. Түсініп ме саған? Егер менің әйеліме бірдеме болатын болса, мен сені есіп тастайым. Давай, звонда. Алло, Баян Абзаловна. Ал, біз төлемді доллармен қабылдай аламыз ба? Бір рет болам алуға. Жақсы, рахмет. Әкеліңіз. Жерет, мен кеттім. Күте тұрыңыз, квитанцияңыз. Өзіңе қалдыр. Мұрат аға,
кештетіп хабарласып тұрғаныма ренжімеңіз. Ертең жаттығуды бастайық. Я сөйлестім. Әкем көрсеткен жерге барайық. Білмедім. Өзім түсінбедім. Аяқ астынан жоқ болып кетті. Жарайды. Жарайды. Үйге барып жақсылап тынығыңдар. Жарай ма? Ауырып қалмаңдар. Жарыс жақындап келе жатыр. Ыстық сүт ішіңдер. Адам сенің қызуғансың ғой, төбелеспей жүр. Жарай ма? Жарайды. Бүгінгі басымен бірсе. Үйге қайтыңдар. Қол қалай болды? Жақсы. Сен неге демалмай жүрсің? Демал деп едім ғой. Құрбосқа жата алмайды екем. Жұмыс істейсің бе бүгін? Істек, істек. Қолғап киіп келемін бар. Қуаныш, тезірек бол. Кел. Мұрат әкемнің қайда екенін білетін сияқты. Себебі ол оның жақын досы. Мен одан соны сұрауға келдім. Сосын әкемнің ақшаны қайда жұмсалғаны туралы бірден бір білетін адам, ол тағы да Мұрат. Мұрат пен әкем көзбояушылықпен айналысып жүр деп ойлап, тікелей өзінен сұрауға бел байладым. Ал сіз ше? Немен? Сонда ойынға қатысар ма едіңіз? Сен не айтып тұрсың? Тыңда. Мен ондай ұсыныстар туралы естігем. Иә, спортшыларды әдейілеп құлатады деп жатады. Бірақ маған ондай ұсыныс түскен жоқ. Түсіндің бе? Ал енді басты қатырмай жұмыс істе. Давай. Ал егер түссе ше? Бірден бас тартар едім. Ал енді барда демал. Тоқтаңыз, жаттығу әлі біткен жоқ қой. Мен айттым саған демал деп. Барда демал. Бірақ сенімді адамнан айырылып қала жаздадым. Рахмет, жігіттер. Әдемі жер екен. Иә, өте керемет. Кеш, балам. Отырш. Екеумізге сөйлесу керек. Келе ғой. Мам. Бұл жерде біз не істеп жүрміз? Мам. Мен ол кезде 21 ғана жаста болатынмын. Осы залға қыздармен концертке келгенбіз. Сенің әкең Чайковскийді ойнап еді. Мен оны бірден көре салып, мүлдем бөлек жан екен байқадым. Маған ұрланып қарап, күлімдеп, тығылып күледі.
ол бізде 21-де ғана ақымақ қыз едім. Мам, сонда менің әкем фортепианды ойнай алады ма? Мен Талғат туралы айтып тұрған жоқпын. Талғат сенің әкең емес. Сенің әкең мүлдем бөлек адам. Я өтінем, ешқандай маған сұрақ қойма. Мен бұл әңгімеге бұрыннан дайындалып жүредім. Бірақ бұндай әңгімеге дайындалу мүмкін емес екен. Неге? Неге маған бұл әңгімені енді айтып тұрсыз? Өйткені бүгін сенің әкеңнің туған күні. Екеуміздің өмірге жоспарларымыз көп еді. Бақытты күн кешеміз деп ойладық. Екеуміз үйленіп үлгермедік. Менің аяғым ауыр болғанда сенің әкең аяқ астынан қайтыс болып кетті. Ал Талғат, Талғат маған үйленді. Талғат өзінің қызын тастап мен алды. Өйткені кезінде менің аталарым Талғаттың аталарын аштықтан құтқарыпты. Талғаттың сол үшін жасаған рахметі. Сен түсінем. Мені түсіну мүмкін емес. Енді сен мені кешірмейсің де. Бірақ бұны айтпауыма болмады. Өйткені Талғаттың жоғалып кеткені осы шындыққа байланысты сияқты.
жасына асып барам. Кезі-кезі Қуаныш, не болды? Ішіп алғансың ба? Қуаныш, не болды? Бәрі жақсы ма? Өзің қалайсың? Жақсы. Ем қабылдап жатырмын. Әкем бәрінің ақшасын төледі. Талғат па? Иә. Ол менің әкем емес. Түсінбедім. Ол алаяқ. Ешқандай емді төлеген жоқ. Екемізді қарызға батырды да кетіп қалды. Білем. Білем. Сенің әкең емес екендігін білем. Мен жақсылап тыңдамаш өтінем. Аяжан. Мен саған түсіндіріп айтқым келген болам. Аяжан, мен сен қайдан бәрін түсіндіріп айтам. Аяжан, сен қайдан Аяжан, сен маған бірден айтуың керек еді ғой. Thank you.
Бәрін дұрыс па? Қазір түсірем. Айында алында.